Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс тақырыбы. Тақырыптық бақылау жұмыстарын дайындау, өткізу, бағалау әдістері. Жоспарға тоқталу өтек. Тестік есептерді құрастыру және өткізу, бағалау тәсілдері. Екінші физикадан оқушылардың білімдері мен дағдыларын тексерудің әдістері. Үшінші оқушылар білімін бағалау, бағаның мағынасы, мәні, міндеті және қызметі. Білімді бағалау ережесі. Оқыту процесінде мұғалім жағынан оқушылардың танымдық іс-әрекетін мақсатты басқару жүзеге асырылады. Осы процестің маңызды звеноларының бірі оқушылардың жетістіктерін тексеру болып табылады. Ол оқушыларда қалыптасқан білімдер мен шеберліктердің деңгейін, олардың мемлекеттік білім стандарттар талабына сәйкестігін анықтауға мүмкіндік береді. Оқу материалын оқушылардың меңгеру сапасын тексергеннен кейін объективті бейнесін алғаннан соң мұғалім одан әрі оқытуды жоспарлағанда оқушылардың білімдеріндегі кемістікті уақытылы түзетуге тиісті. Білімдер мен іскерліктерді тексеру оқушыларда танымдық қабілеттердің, қабылдаудың, назардың, есте сақтаудың, ойлаудың, сөйлеудің дамуына мүмкіндік береді. Сонымен қатар білімдер мен іскерліктерді тексеру белгілі бір тәрбиелік функцияны орындайды. Ол оқушыларды тәртіпті сақтауға, оларды жүйелі түрде жұмыс істеуге үйретеді. Өз жұмысы үшін жауапкершілік сезімін дамытады. Білімді тексеру және адамның қиындықтарды жеңудегі табандылықты ерік пен жігердің қалыптасуына ықпал етеді. Оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің атқаратын функцияларын осы кестеден көруге болады. Бұнда дидактикалық функциялар, әдістік функциялар берілген. Дидактикалық функцияларға тексеру, білімділік дамытушылық, бағдар беру, тәрбие беру. Және де әдістік функцияларды осы кестеден қарап аларсыңыздар. Оған мен тоқталмай қояйын. Так, сабақ мақсатына орай тексеруді жүргізудің әртүрлі формалары мен құралдары қолданылуы мүмкін. Оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің түрлеріне тоқталып өтетін болсақ, ол оқушылардың физикадан жетістіктерін тексеру әдістері. Оның өзі ауызша тексеру, жазбаша тексеру, және де физикалық, практикалық іскерліктерін тексеру болып табылады. Енді осы жердегі ауызша тексерудің өзі фронтальды жеке, жазбаша тексеру ол бақылау жұмысы, физикалық диктант. Ал практикалық іскерліктерін тексеру ол фронтальды лабораториялық жұмыс, физикалық, практикалық және жеке лабораториялық жұмыстар болып бөлінеді. Және де жазбаша тексеруді жаңа ұмытып кеткенмін, бұл жерге шығарма және рефераттар, тесттер жатады. Так, қазіргі уақытта тексерудің дәстүрлі әдістерінен басқа тестілік тапсырмалар бойынша тексерулер кең таралуда. Тестілер оқушылардың білім деңгейін сапалы өлшеуге мүмкіндік береді. Өйткені мұндай жағдайда тексерудің қажетті дәлдігі мен объективтілігі қамтамасыз етіледі. Құрылымы жағынан тестерді еркін жауап беру мен жауап беруді таңдауы бойынша айырып біледі. Бірінші типтегі тест тапсырмалары оқушылардан өз бетімен сұраққа қысқа жауап жиынтауды талап етеді. Екінші типтегі тест жауап жиынтығы бар сұрақтардан тұрады. Жауаптардың ішінен оқушылар дұрыс әрі толық жауапты таңдайды. Қазіргі уақытта арнайы бақылау бағдарламалары жасалған. Ол компьютердің көмегімен тест түріндегі тапсырмаларды қолдану арқылы оқушылардың білімін біршама жылдам тексеріп, сол арада оқушылар мен мұғалімге тестілеу нәтижесі туралы ақпарат береді. Оқушылардың оқу жетістіктерін тексерудің әдістері. Оқушылардың білім мен іскерліктерін тексеру барлық оқу процесімен байланысты болса және нақты бір жүйеде жүргізілсе ғана өз функцияларын толық орындайды. Сондықтан оқушылардың білімдер мен шеберліктерін тексеру жоспарлануы қажет және ол нақты бір жүйені құрайды. Күнтізбелік тақырыптық жоспарды құра отырып мұғалім онда тексерудің орны мен әдісін қарастырады. Қандай білімдер мен іскерліктері тексерілу керек екендігін анықтайды. Ол үшін тақырыпқа құрылымдық және мазмұнды талдау жүргізіліп және белгілі бір оқыту кезеңінде оқушылармен игерілу керек білім элементтері және қалыптасуға тиіс іскерліктері ерекшеленеді. Оқушылардың білімдері мен ебделіктерін тексеру мен бағалау оқу процесінің әртүрлі кезеңдерінде жүргізіледі. Дидактикада тексерулер алдын ала ағымдағы мерзімдік және қорытынды тексерулер болып бөлінеді. Алдын ала тексеру жаңа материалды түсіндіру алдында оқушылар білімдерінің бастапқы деңгейін анықтау мақсатында жүргізіледі. Ағымдағы тексеру оқу материалын игерудің барлық кезеңдерінде жүзеге асырылады. Мерзімдік тексеру тақырыпты физика курсының тарауын өтіп болғаннан соң немесе оқу тоқсанының аяғында жүргізіледі. Қорытынды тексеру курсты оқудың аяғында жүргізіледі. Білімдер мен іскерліктерін ағымдағы тексеру үшін ауызша сұралады. Физикалық диктанттарды қысқа уақытта бақылау жұмыстарын, тестілерді жеке және фронтальды зертханалық жұмыстар мен тәжірибелерді қолдану пайдалы.
Қортында тексеруде жеке ауызша сұраулар, сағаттық бақылау жұмыстарын, шығармалар мен рефераттарды, фронтальды және жеке зертханалық жұмыстарды, физикалық практикумды пайдалану біршама тиімді. Білімдер мен іскерліктерді қорытынды тексерудің формаларына сонымен қатар сынақтар мен емтихандарда жатады. Ауызша тексеруде ең маңызды әрі елеулі сұрақтар бөлініп тұрады. Білімді тексерудің сәттілігі мен тиімділігі көбіне қойылған сұрақтардың сапасымен анықталады. Барлық сұрақтар қатаң түрде мақсатқа бағытталған және бір жақты жауапты талап етуі керек. Сұрақтармен қатар оқушылардың алдына олардың ойлауын дамытатын сұрақтар қойылуы тиіс. Бұл арада ең тиімдісі бұл белгілі бір құбылыстың мәні мен себептерін, олардың ұқсастығы мен айырмашылығын түсіндіруді талап ететін сұрақтарды қою болып табылады. Оқушылардың анықтамаларды физикалық шамалар мәнін, олардың бірлігін, графикті, оқи білулерін тексеру үшін физикалық диктанттар қолданылады. Олар былайша жүргізіледі. Мұғалім сөйлемнің басын оқиды да, ал оқушылар оны жазып алып, сөйлемді аяқтайды. Олар қысқа уақытты болуы мүмкін, 15 минутқа есептелген, сонымен бірге ұзақ уақытқа, яғни бүкіл сабақ бойына арналған диктант болуы мүмкін. Физика курсының нақты бір тақырыбын оқып болғаннан соң, бір сабақ бойына есептелген бақылау жұмысы жүргізіледі. Мұндай жұмыстың мақсаты оқушылардың тақырыпты білулерін және тақырып бойынша тек жаттығулық тапсырмаларды ғана емес, сонымен қатар аралас тапсырмаларды шешуді білулерін тексеру болып табылады. Оқу жылының соңында әр сыныпта әдетте қорыту бақылау жұмыстар жүргізіледі. Оның мақсаты сол сыныпта өткен негізгі сұрақтар бойынша оқушылардың білімінің беріктілігін тексеру. Физика бойынша оқушылар білімін және ебдейліктерін бағалау. Оқушылардың білімі 5 балдық жүйе бойынша бағаланады. Білімді бағалауда мұғалімге жалпы білім беру бағдарламасында келтірілген физика бойынша білімдері мен ебдейліктерді бағалаудың үлгілі нормалары бағдар бола алады. Бағдарламада әсіресе бағалау кезінде ескертілетін білімдері мен ебдейліктері бөліп көрсетілген. Олардың қатарына физикалық құбылыстар жөнінде құбылыс анықталатын белгілері, құбылыс жүретін жағдайлар, берілген құбылыстардың басқалармен байланысы, құбылысты ғылыми теория негізінде түсіндіру, оны есепке алу мен қолдану мысалдары. Физикалық тәжірибелер жөнінде тәжірибе жүргізудің мақсаты, схемасы, жағдайы, тәжірибе барысы мен нәтижесі. Физикалық ұғымдар соның ішінде физикалық шамалар жөнінде берілген ұғыммен сипатталатын құбылыстар мен қасиеттер, берілген шаманы басқа шамалармен байланыстыратын формулалар, физикалық шамалар бірліктері, шаманы өлшеудің тәсілдері. Заңдар жөнінде заңды тұжырымдау мен математикалық көрсету, оның әділдігін дәлелдейтін тәжірибелер, есепке алу мен практикада қолдану мысалдары, қолдану жағдайлары жоғары сыныптар үшін. Физикалық теориялар жөнінде теорияны тәжірибелік негіздемелеу, негізгі ұғымдар, ережелер, заңдар, ұстанымдар, практикалық қолданулар, қолдану шекаралары бұл да жоғары сыныптар үшін. Аспаптар жөнінде қолданылу міндеті, жұмыс істеу ұстанымы мен құрылымы, құрылғы схемасы, аспапты қолдану және қолдану ережесі. Бағалауға жататын келесі іскерліктер, табиғат пен техника құбылыстарын түсіндіру үшін ұғымдар, заңдар және теорияларды қолдану. Оқулық пен өз бетімен жұмыстану, белгілі заңдар мен формулалар негізінде тапсырмаларды шешу, физикалық шамалардың анықтамалық кестелерін пайдалану, зертханалық жұмыстарды бағалауда келесі шеберліктер ескеріледі, тәжірибені өткізуді жоспарлау, схема бойынша құрылғыны жинау, өлшеу құралдарын қолдану. Оқушылардың білімін бағалау критерийі, білімді бағалау, оны тексеру сияқты үлкен тәрбиелік мәні бар. Мұғалімнің бағаны дұрыс қоя білуі, оқушының білімі мен іскерлігін шыңдауға, өз еңбегіне дұрыс баға қоя білуіне ықпалын тигізеді. Бағаға қойылатын басты талап оның әділдігі немесе дұрыстығы. Бағаға мұғалімнің көңіл-күйі, бір оқушыға деген жаман көзқарасы, сабақтағы көзқарасы, сабақтағы тәртібі немесе басқа да білім іскерлік дағдыға байланысты себептер әсерін тигізбеуі керек. Бағаны оқушының сабақты жіберуі, тәртіпті бұзуы үшін қолдануға болмайды. Тәртіпті бұзуды бағалау физика бойынша оқушылардың білімі мен дағдысын тексеру кезінде емес, тәртіпті бағалау кезінде есептелуі қажет. Оқушылардың білімін бағалаудағы басты ескермеушілік бағаның төмендетілуі мен көтерілуі. Бұл бағаның әділдігінің төмендеуіне әкеледі және өнегелі тәрбиеге залалын келтіреді. Мұғалім мен оқушы арасында және оқушы ұжымында жанжал туғызады. Баға жан жақты мәні бар педагогикалық құралдардың ең қиыны. Ол ең бастысы оқудағы жетістіктерді бағалау ретінде қолданылады.
Содан кейін оқушы жұмысын ынталандыру өлшем ретінде, және оның оқуға деген көз қарасын ұнату не ұнатпау білдіру ретінде, ол оқушының сынып ұжымындағы орын анықтайды. Мұғалімнің беделі оқушылардың білімі мен іскерлігін дұрыс және әділ бағалауға байланысты болады. Себебі ол бұл бағамен өзінің педагогикалық жұмысында бағалайды. Білім мен іскерлікті бағалаудың әділдігі көптеген факторларға тәуелді. Мұғалімнің оқушылардың білім мен іскерлігіне қойылатын талаптары, сынып оқушыларының жалпы дайындығы, білім мен іскерлікті шығаратын әртүрлі әдіс-тәсілдер, тексерулерді өткізудің жиілігі, бағаға сәйкес келетін тапсырмаларды өздігінен орындау, негізгі оқу материалының толық қамтылуын тексеру, бағаның мөлшері мен критерийін жасақтау, оқушылардың нақты жұмысын бағалау бойынша баға мөлшерін сауатты қолдану. Үйде және сабақта бағалауға оқу қызметінің негізгі түрлері жатады. Ауызша жауаптар, жазбаша жұмыстар, схема мен графиктерді салу мен оқу, зертханалық жұмыстарды орындау, физикалық машық жұмыстары, оқулықпен жұмыс, қосымша әдебиет пен басқа да білім көздерімен жұмыс баяндамаларды дайындау мен қорғау, физикалық құбылыстарды жасау, тағы басқа. Жазбаша және ауызша жауаптарды жауаптың дұрыстығын ескеру қажет, оның толықтылығы негізінен барлығын қоса, түсіндірілудің логикасы, тұжырымдаманы дәлелдеуі, өз сөзімен жеткізе білуі, оқу материалынан негізгіні таңдауы, жауапты техника, табиғат және тұрмыстағы мысалдармен дәлелдеуі, тапсырмаларды өзі орындауы, дұрыс қорытынды шығара білуі, жинақтап қорыта білуі, салыстыру мен талдау жасай білуі, сондай-ақ сөйлеу мәдениеті. Зертханалық жұмыстарды бағалау кезінде жұмысты орындау жоспарын құруды білу ескеріледі. Эксперимент өткізуге зертханалық орнатуды дайындау, зертханалық құралдарды, өлшеу приборларын және эксперимент үшін қажетті құралдарды қолдана білу. Теориялық білімдерді машықта қолдану, зертханалық жұмыстарды орындаудағы тиімді әдісті таңдай білу. 90-ға және жарты жылдыққа баға шығу кезінде 90-ның жарты жылдық орта арифметикалық бағасына немесе қорытынды баға шығару кезіндегі оқушының нақты сол кездегі білім мен іскерлігін бағалау керек. Егер оқушы 90 аяғында барлық тақырып бойынша сұралған болса және барлық материал бойынша жақсы білім көрсетсе, бұдан бұрын алынған бағалар қорытындыға әсерін тигізбеуі керек. Себебі бұл уақытқа дейін оның білімі өзгерді. Егер оқушының жауабы әлсіз болса, бұдан бұрынғы жақсы бағаларға қарамастан осыған сәйкес оған жақсы қорытынды баға қойылмайды. Мұндай бағалау оқушылардың оқуға деген ынтасын көтереді, әсіресе қайталау мен жинақтау кезінде. Ағымдағы бағалар мен қорытынды бағалар бірдей еместігін ескерген жөн. Мысалы, барлық тақырып бойынша жазбаша жұмыс немесе қорытынды сұрауда бағалардың ағымдағы сұрауға қарағанда үлкен мәні бар. Себебі 5 деген баға ағымдағы сұрауда қайта жүргізудің деңгейіне немесе үлгі бойынша білімдерін, мысалы, жаттығу тапсырмаларды орындау кезінде қолдану үшін қойылуы мүмкін. Ал қорытынды сұрауда ауызша немесе жазбаша 5 деген баға тек қайта жеткізудің толық білім деңгейі емес, оларды өзгертілген немесе жаңа жағдайларға қолдана білуді талап етеді. 90 жарты жылдық бағаларды, жылдық бағаларды шығару кезінде барлық кезеңдегі оқушылар жұмысын мұғалімнің қадағалау қорытындысын ескеру қажет. Оқушылардың жауаптарын бағалау кезінде барлық қателіктер, дөрекі және дөрекі емес ескермеушіліктер анықтай білу қажет. Дөрекі қателіктерге жататындар, негізгі түсініктердің анықтамаларын білмеу, заңдар, ережелер, негізгі теорияларды, формулаларды білмеу, физикалық шамалардың таңбалануын және өлшеу бірліктерін білмеу, өлшем бірліктердің атауларын білмеу, жауабындағы басты мәселені көрсете алмау, физикалық құбылыстарды түсіндіруде және есептер шығаруда білімін қолдануды білмеу, жалпылап қорытынды жасай білмеуі, графиктерді, сұлбаларды оқуды және оларды сызып салуды білмеуі, зертханалық жұмысқа қажетті құралдарды жинақтауды, тәжірибені орындауды және алынған мәліметтер бойынша қорытынды жасай білмеуі, техника мен физика бойынша анықтамалар мен оқулықтарды қолдана білмеуі, физикалық экспериментті орындау кезінде техникалық қауіпсіздікті бұзу, өлшеуіш құралдар мен зертханалық құралдарға құқықсыз қарау. Дөрекі емес қателіктерге жатады. Ұғымдардың, теориялардың, заңдардың, түсініктердің, тұжырымдамалардың анықтамаларда қателік жіберу, шкаланың құнын анықтаумен байланысты емес өлшеуіш құралдардың көрсету мәндерін дұрыс алмау, өлшеуіш құралдармен жұмыс істеу ережелерін және тәжірибенің өткізу жағдайын ескермеу нәтижесінде қателігі, графиктің дұрыс сызылмауы, сұлбаларды шартты белгілердің дұрыс белгіленбеуі, есептер шығаруда тиімді әдісті таңдай алмауы, анықтама мен басқа да әдебиеттермен жұмыс жасауда тиімді әдісті қолдана алмауы, жалпы түрдегі есептерді шешуді білмеу 8-10 сынып оқушылар үшін. Ескермеушілік нәтижесінде жіберілетін қателіктер, түрленуділер мен есептеудің тиімді әдісінің болмауы, есеп шығарудағы арифметикалық қателіктер, графиктерді, схемаларды, сызбаларды, жазуларды ұқыпсыз орындау, орфографиялық және пунктуациялық қателіктер.
ауызша жауаптарды бағалауға тоқталып өтуге болады. Және де жазбаша өзіндік және бақылау жұмыстарын бағалауды қарап шығыңыздар. Зертханалық және практикалық жұмыстарды бағалауды қарап шығыңыздар. Сонымен өзін-өзі бақылау сұрақтарында бірінші оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің атқаратын функциялары қандай. Екінші сұрақ, оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің түрлері қандай. Үшінші, оқушылардың физикалық білім элементтерін меңгеру критерийі. Төртінші, оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын бағалаудың критерийі. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.